Мұсылман бауырлар, мына жолдың ақысы бар дейді ғой. Мына жолды бір жөндеп, бір жасап, субханалла, мына елімізге, жерімізге бір не істемейсіздер ма, бір сауабын жасамайсыздар ма, ағалар? Мынау не масқара мынау дейді енді, чересчур ғой. Елді мекен Көкөзек ауылының тұрғындары өздері қолдарына цементін алып, тастарын алып, мына чоқалақтарды жамап жатыр. Мынау енді масқара ғой. Мынаған уже капитальный ремонт керек қой. Бұны жамасаңыздар да бесполезно. Қаншама мынау пробка, қаншама уақытты алып жатыр да. Пробка жоқтың кезі ғой мынау дейтін, страшно пробка. Бүгін міне 21-і майдың. Қолға алыңдаршы енді. Мә, видеоға түсірмесек енді болмайды мынау дейтін.